Ассалаумағалейкум, Рой кооперативінің салымшылары! Менің атым Өмірхан, Жаңаөзен қаласында тұрамын. Төртінші микрорайоннан үй алып жатырмын. Осындай бәріңізге де жұғысты болсын. Мына Рой кооперативінің қызметкерлері Арген мырзаға, Меңсұлу, Жаңаөзендегі Ройдың қызметкеріне, бәріңізге де сау болсын айтамын, тәңір жалғасын, Алла разы болсын. Өйстіп сабыр сақтап, очередьті күтіп, кезегі келгенде өйстіп алып тұруыңызға бәріңізге де жұғысты болсын, сау болың, тәңір жарылқасын. Әмин.